Көкшетауда ауыл шаруашылығы тауарларын өндірушілердің азық-түлік жәрмеңкесі өтіп жатыр. Оған әр аудан мен облыс орталығындағы 100-ге жуық кәсіпорын қатысуда. Дәл қазір бізбен тікелей байланысқа аймақтағы тілшіміз Абзал Азаматұлы шығып, шара жайында толық ақпарат беруге дайын. Абзал, қайырлы күн. Астанада бүгін бізде қар борап тұр. Сіздерде қалай? Ауа райы жәрмеңкеге әсерін тигізіп жатқан жоқ па? Қайырлы күн, Марал. Күннің салқындығына қарамастан бүгін көкшетаулықтардың барлығы, әсіресе мынау ауылдың дәмін сағынған қала тұрғындарының барлығы үшін мен орталық алаңда ауыл шаруашылығы жәрмеңкесі ұйымдастырылған. Қазір мынау Көкшетауда сынап бағанасы небәрі 5 градусты ғана көрсетіп тұр, десе де бұл халық үшін ешқандай кедергі емес. Барлығы да таңмен таласа тұрып осы жәрмеңкеге келіп өздеріне керекті тауарларын алып жатыр. Себебі жәрмеңкедегі тауар бағасы нарықтағы бағадан 10-15 пайызға төмен екенін айтып кету керек. Жалпы жәрмеңкеге 70 миллионға жуық тауар өнімдері қойылған. Оның ішінде 28 тонна ет, 125 мың дана жұмыртқа, 17 мың тонна көкөніс және 6 тоннадан астам сүт өнімдері бар. Біз және осыған дейін кәсіпкерлермен, қала тұрғындарымен сұхбаттасқан болатынбыз. Алдымен сол сұхбатқа кезек берсек. Қой етін әкелдік, сүт әкелдік, бау алып келдік. Сол өтіп жатыр, екі қойды саттық уже. Жәрмеңкеге келіп тұрамыз. Осы мұнда арзандырақ енді төрт төмен бағамен кішкене. Сол ет, жұмыртқа, қаймақ үйдің оның бәрін алып жатырмыз. Жалпы аймақта осындай жәрмеңкелер дәстүрлі түрде өткізіліп тұрады. Ол әсіресе мереке қарсаңында көптеп өткізіледі. Ал қала тұрғындарының айтуынша айына кем дегенде бір рет осындай жәрмеңке өткізілсе деген тілек ниеттерін білдірді. Жалпы жәрмеңкеге жиналған халықтың қарасы қалын. Басталғанына бірнеше сағат өтсе де әлі де халықтар келіп жатыр, өздеріне керек тауарларды алып жатыр. Олар үшін өздеріңіз көріп тұрғандай арнайы мерекелік концертте ұйымдастырылған. Марал, мендегі бар ақпарат әзірге осы. Рахмет. Көкшетауда өтіп жатқан жәрмеңке жайында айтып берген әріптесім Абзал Азаматұлы хабарымызды жалғастырамыз.